қоқыс жәшігінен табылған нәресте Павлодар облыстық перинаталдық орталығынан сәбилер үйіне ауыстырылды. Оның жағдайы жақсы, денсаулығы да қалыпты деп хабарлады Павлодар облыстық перинаталдық орталығының бас дәрігері Айман Оспанова. Оның айтуынша, нәрестеге заңды есім мен фамилияны беру процесі сәбилер үйінде жүргізіледі. Оның биологиялық анасының тағдыры бізге әлі беймәлім, деді мамандар. Еске сала кетейік, 30 қаңтарда Павлодар қаласындағы қоқыс жәшігінен жаңа туған нәресте табылады. Сәбидің періштесі қақты, өйткені тұрғындар көрмесе бала аязда қатып өлуі де мүмкін еді.